Өрт сөндірушілер сауықтыру лагерлерін аралауда. Мамандар демалушыларға өрт қауіпсіздігі ережелерін түсіндіріп жатыр. Бүгін құтқарушылар достық демалыс орнында болды. Это для подъема кровь. Дополнительно жумаром. Если тебя жумар, например, не выдержит, тебя вот это вот будет держать. Дополнительная система. Қазір Вероника Богданова құтқарушылардың арнайы киімін киіп көруде. Бұл костюмді өрт сөндірушілер көп қабатты үйлерге көтеріліп, өміріне қауіп төніп тұрған жандарды эвакуациялауда қолданады. Снаряжение довольно-таки тяжеловатое. Мұндай киімді бірінші рет киіп көріп жатырмын. Өте ауыр екен. Мұнымен көп қабатты үйлерге көтерілу түгілі қозғалудың өзі қиын. Ал мына жақта бір топ жас трикол деп аталатын жол талғамайтын көлікті қызға қарап жүр. Машина қауырт маусымда адам тасымалдауда қолданылады. В городе я пару раз видела. Қаламызда мұндай техниканы бір-екі рет көзім шалған, бірақ ішіне кіріп көрмеппін. Ішінде рация сынды түрлі қызықты құрал-жабдықтар бар екен. Қызықты екен. Бүгін ұл-қыздар күнделікті дабылдатып өтетін өрт сөндіру көлігімен де жақынырақ танысты. Мамандар жастарға оның ішкі құрылысы мен техникалық қауқары жайлы баяндап берді. Интересно послушать, как это все происходит. Көліктің ішінде өрт сөндіруге қажетті барлық құрал-жабдық бар. Өрттің қалай сөндірілетіні жайлы біраз ақпарат білдік. Я очень часто в городе вижу пожарные машины. Мұндай көліктердің қала ішінде жүйткіп жүргендерін жиі көрем. Бүгін өрт сөндірушілердің жұмысы қиын екендігін түсіндім. Себебі көліктегі барлық құрал-жабдықтың салмағы ауыр. Достық сауықтыру лагеріне құтқарушылар жыл сайын келеді. Биылдыққа демалыс орнына мамандар осыменен екінші рет ат басын бұрып отыр. Была проведена профилактическая беседа с детьми. Ұл-қыздарға өрт қауіпсіздігі ережелері түсіндіріліп, профилактикалық әңгімелесулер өткізілді. Сондай-ақ өрт сөндірушілердің жұмысы таныстырылды. Балалар үлкен қызығушылық танытып, көп сұрақ қойды. Жалпы мұндай іс-шаралар сауықтыру лагерлерінің жұмысы тоқтағанша дейін жүргізіледі. Қазіргі таңда достық лагерінде екінші кезеңде 230 бала тынығып жатыр. Күзге дейін тағы 1000-ға жуық жас келеді. Алдырайтбаев, Азамат Баймұқан, МТРК.